Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум аға. Армысыздар жамағат. Ассаламу алейкум құрметті көрермен. Бүгін 30 мамыр 2019 жыл. Яғни бүгін Қадыр түнін қарсалап атырмыз. Қадыр түнін қарсалап атырмыз, иә. Мешіттегілер ертең қарсалады. Ертең қарсалады. Жұмадан сенбіге қараған. Осы неге сондай болып тұрған, соны түсіндіріп кетсеңіз. Бұның бәрі айналып келгенде қазіргі Алла Тағаладың Құран дескі еткен Алла кімді адастырса, оны тура жолға салушы жоқ дейді. Яғни бүкіл дерек те, бүкіл ақыл да, барлығы да Алладан. Егер де Алла Тағала біздің осы ақылымыз шектеп қойса, Алла Тағала бізге осындай-сындай белгілі бір мына тағдырымызға байланысты жоба түсетін болса, біз сонымен міндетті түрде жүреміз. Осы қазіргі мынау масхабты енді аталардың қазақтың бәрі сол кезінде масхаб ұстанған, масхабпен жүрген деген қазір осыны әбден сіңіріп болды ғой. Бірақ пайғамбарымыз Алланың елшісі айтып кеткен, сендер сахабалық жол ұстаныңдар деген. Сахабалық жол деген сол сахабалық кезінде Әбу Бәкір сахаба мен Омар сахаба сөйлесіп тұрса, Осман сахаба мен әзірет алы оны түсінбейді екен де, олар не айтып тұр деп. Керінше әзірет алы менен басқа тағы бір сахаба сөйлесіп тұрса, ана қалған екі Омар сахабалар түсінбейді екен, бұлар не айтып тұр деп, не туралы сөйлесіп тұр деп. Олар не туралы? Сонда олар кезінде пайғамбарымыздың оларға жеке-жеке үйреткен мына тарихат, мағрифат, ол сол бәрін пайғамбарымыз сол меңгеріп кеткен ғой, Алланың елшісі. Өзі ілімі ғой енді, сол ілімді сол еркенткен әрі сол білгеніменен сол төрт түрлі ілімнің түрі пайда болған сахабалар арқылы. Сол сахабалардың жолын ұстанам деп төрт масхаб пайда болғанда, енді келіп негізгі сол сахабалардың жолы жалғасқан қазақ елінде тұр ғой. Үкаша сахаба Арыстан үкашына барып алып келген ер болсын. Арыстан баба кейіннен барып 250 жылдар өтіп мына масхабтарға бөлініп сөйтіп ислам діні сөйтіп бөлшектеніп жатқан кезде әкеп қайттан жалғаған ғой. 250 400 пайғамбарымыз Алланың елшісі өмірден өткеннен 450 жылдан кейін барып жалғаған. Енді ол аз уақыт емес қой. Қайттан сол сахабалар жолына қазақ елі жалынған, жүлген, соны Яссауи бабамыз түзеп кеткен. Бұл сани дәптердің әлі құпиясы ашылған жоқ. Сонымен айналып келгенде қазіргі мынау Құранда ескерткен ол Алла есепшілердің ең жүрегі сақ боларсыңдар. Яғни бәр нәрсе есепке бағынады. Бұл нәрсе неден шығып отыр қазір? Осындай біздің қарама қайшылықта бір қазақтың өзі, біз мына Қадыр түнінің өзі екі түрлі жағдайда қарсы алуға себеп болып жатқан, оның бәрі кезінде меңгерген, біз мына жұлдыз санау, айды санау, бар нәрсені жұп қып парғып жаратқан бүкіл уақыттың негізі күн, жарық. Күнсіз уақыт жоқ қой. Соны Құранда ескерткен ай мен күн кездеспейді дегенде, әрқайсысы өзінің көлемінде жүреді. Енді философияда бұл көлем деген ұғым, ол көлем деген сол өзі уақыттың ұғымы. Айдың өлшемі бір, өзінше көлемі бар уақыт деген сөз, күн өз көлемінде жүреді деген күн өзінің өлшемі бар. Мінекей осы бірақ айналып келгенде ең ұзын осы барлық жарықтың ішіне ай сол біздің тәуліктің ішінде пайда болады. Енді хижра уақытын мені қанша айтатын, оның бәрін Құранда да ашықтан ашық ескерткен, ай туралы аяттар тұр, бірақ соның бәрін біз мына масхаб былай деп айтты, мына Әблістің ықпалымен те мынау пәнші дейді, білімен келді де, енді келіп қазір енді ораза деген 29-ның болу керек деген бір шешім шығарды да, олар енді нақты біз бірінші күні айдың туатын бірінші күні есеп бойынша бастадық. Ол әлемдік есеп қой енді. Бүкіл Европа халық сол есептеп отыр. Ал мына масхабшылар атта олар екінші күні бірге айналдырды. Сөйтті олар 29 күн. Енді осының бәрін былтырда көрсетті. Біз қанша жылдан бері айтып келатын мына хикметімен көрсетті. Былтыр осындай біз бір күн бұрын ұстадық. Яғни біз 26 мен 27 жұлдызына қараған күні нақты сондай Қадыр түнін қарсы алдық. Өте осын дәл бүгінгідей қазір мысалы біз түн ішінде сағат бірдің кезінде даланы қарасаң тып тыныш болып тұр да. Қазір тып тыныш. Тып тыныш, бір сондай берекет болып тұр. Міне Қадыр түні. Сосын аспанда ерекше болды. Аспанда ерекше болды. Күн батқанда соны көрсетті. Ал енді ертең сол бүкіл халықты мешіт қылып, мешітке жинап алғанда ертең енді келіншен аласапыран жел болады, сондай болады. Соның өзі көрсетіп тұр Алла Тағала. Сендердікі дұрыс емес деп. Қадыр түні деген тыныштық түні. Сонымен бірге енді қазір мынандай жағдай, осы қанша жылдан бері
кім енді баспасөзбен, мен енді көп жылдан бері ақпаратпен айналысып келе жатырмын ғой, оны бағалап. Қадыр мынау біз масхабтың мына жастардың сол әркімнен оқып келген сырттан келді, ол қадыр деген жоқ, ол қаяқтан айтып жатсың, ол қадыр деген тек Құран түскен деп, ол енді періштелер түскен сондай күн деп атайды да, біз қазақтың өзінде тұр ғой қызыр илас дейді. Қызыр илас шалаңдап болсын дейді. Қызыр илас не ол? Ілімнің осындай жүйесін кезінде берген ол пайғамбар болған қызыр илас. Қаншама қызыр иласын кезінде тек дұғасы қабыл сумен байланысты қызыр иласы. Өйткені бір уақыттарда жердің бетінде қуаңшылық болған. Бәрі жаңбыр жаумаған, егіндер күйіп кеткен. Сол кезде халық енді айтқан, енді сен ал мақұл енді, біз мойындайық, сен Құдайға жақын дейсің ғой енді. Сен Құдайдан сұра деген де, Құдайдан сұра, біз соны сенейік деп. Соны қызырға дұға жасаған екен, соны 3 жыл бойы жаңбыр жазған. Жұрт әбден мезі болған тұрды. Сосын тағы кеп жалыныпты. Сен енді мынау болмайды мынау жаңбыр деген бізге. Біз жұмысын бәрін тіптен тіршілігіміздің өзі болып келді. Сен оны жаңбырды бізге уақытылы жауатын қып сұра деген да. Өзі керегінше деп. Сөйтіп Қызыр илас дұға жасап, жаңбыр өзінің керегінше жауатын болған міне. Бұл тарихта болған жағдай. Сол сияқты енді біз мына қадыр түн дейміз де, оны қадыр ата десек тағы шошып кетеді. Ол қадыр деген кім ол? Ондай адам болмаған. Қадыр деген Құранда тұр да. Сендер Алланы қадірлей алмадыңдар. Алла жер мен көкті оң қолымен бүктейді деген. Оң қолымен. Яғни мына қадыр деген Алла Тағаланың оң қол әрекеттері Қызыр илас сол жақпенен байланысты. Қызыр илас мына сумен байланысты, қадыр бізге мына жасыл, мына осындай түс, мына жасыл түс бүкіл ғылымның негізі қадыр. Сондықтан енді ол қадырға жататындар Ғиса пайғамбар, Мұхаммед пайғамбарымыз, осындай басты негізі пайғамбарлар, осылар бар Алланың қадіріне жатады. Төрт кітап бұл Алланың бізге түсірген қадірі мінекей. Сонан бізге хабар келеді. Құран деген бүкіл енді қадыр түнде неге түсті? Құран барлық әлемге түскен дін кітаптарларының бәрінің бірлігі ғой. Яғни шежіресі сонда тұр. Оның ішіне христиан да, оның ішінде ана будда да бәрі де кіріп кетеді. Библия да кезіндегі солардың тарихы бәрі кіріп тұр ғой. Тарихы кіріп тұр, оның Құран ішінде тұр. Тек оның кітап болып бөлінеді енді. Яғни ол сендердің кітап не ол? Кітап біздің тағдырымыз. Тағдыр арқылы бөлінеді да. Христиандардың өзінің тағдыры бар, тәураттардың өзінің тағдыры бар жазылған. Сол сияқты мына Қытайдың, қазақтың өзінің тағдыры бар. Міне, қазақтың тағдыры сол Алладан алған сол кітабы. Ол қаяқтан бөлінеді? Ол негізі әлемнің тарихы, шежіресі Құраннан бөлінеді. Құранның кітабы ғой. Сондықтан біз енді осы қадыр түнін кезінде де айтқан, қадырды бақ қарасын қыдыр дарсын дейді. Міне, қадырды қыдыр деген. Яғни қыдыр дарсын дейді. Ол немен? Аяқпен байланысты. Мына аяқтың бекуі, ақ табан болу, жерді кезіңдер деген сол осындай мынау бақпенен қыдыр аяқпен байланысты айқын. Бақ қарасын дейді, басқа бақ қонсын, қыдыр дарсын дейді. Яғни ол не болды? Ғиса менен Мұхаммед елшілігі, масихтігі. Осы Құранның нәтижелетін күні, біз енді сол Қадыр атаның батасын аламыз. Енді қадыр деген ол әруақ. Әруақ деген ұғымда бұнда хат, не деген ол барлық сол Алланың бір қуаттарын жиынтығы әруақ. Адам затты осы жанмен байланысты өсіп өнуге болатын барлық періштелер бүкіл қуаттарын жиынтығы ол бір қуат болады да, ол сол Алланың қадыры болып есептеледі. Неге? Сол Алланың қадырын баста Мұхаммед қылып жаратқан. Айтады ғой, Мұхаммед, нұр Мұхаммед деп айтады ғой. Алланың нұры ғой, солай Алланың қадырын жаратты. Сол қадыры кейін барып Мұхаммед болып, сол қадыр болып өмірге келді мінеке. Сондықтан біз енді кейде оны былай айтқанда қадыр деп айтамыз да. Бақ қарасын, қадыр дарсын деген сол. Бұл айналып келгенде Алланың елшімен байланысты айтамыз мінеке. Сол нәтижеленетін. Сонда енді біз енді жылда міндетті түрде, мен қанша енді 15-18 жыл болды, міндетті түрде жыл сайын Қадыр атаның батасын аламыз. Белгімен келеді. Бірде қажы баба боп келеді. Бірде әртүрлі осы пайғамбарлардың белгісімен келеді. Келіп баталғанда, бұрынғы біз баталарды енді ол кезде батаның да қуаты болды. Қазір аласам батаның қуаты қазір жоқ. Қазір енді жаңа өзің баталып көрдің ғой.
әйтеуір мұнай деректер шықты, бұрын бір жылға жоспар берілетін бізге. Мысалы, жылдың, я бұрын сон бір жылдың жоспарда біз соған сонымен байланыс қарап отсаң, сол бірте-бірте келеді, яғни біздің тағдырымыз ашып беретін. Бүгінде сондай тағдырда біразға кімнің тағдырында қандай нәрсе болып тұрған алдында, соны алып тастаған ескерілді, бір жақсы киген адамдардың бәрі көңілді қайтты қадір атанбасын. Ол қадір атанбасын қажыба болып келді, белгісімен келді, батасын алдық. Енді бір қызығы, мына біз әлі мынау көп нәрсе бар, мына есептік жүйе де. Маған 10-15 жылдан бері мен мынандай мінекей жылда мына қаңтарда бастаймын, мысалы 29 бүгін мына 30-ның 31-іне қараған күні. Сосын мына жұлдыз мінекей 26-сы. 26-шы жұлдыз, сол 26-шы жұлдызбен мына 30 қосылады. Екеуі 56 болады мінекей. 56 4-ші күн. Келесі енді мына жақта 31-і. 31-іне қарасаң 27, 31-ге қосылсаң ол 58. 5-ші күн мінекей. Ертеңгі. Мына бүгінгі түнгі түсетін мен аяндар түстерді тізіп отырам. Осылай мен ылғи мен толық кет, осылардың бәрі қарап отырсам бұл деректер. Бірақ енді мен бұл салды, мен әлі толық бұны зерттеп мен білмеймін мына неге осылай. Маған баста осылай жазылды, осылай жазасың деді жалық бәрі. Сонымен байқасам, осы Рамазан айы өзі мынандай 58 ең көбінесе тақ болып келеді мінекей. Малдардың қарасаң көп жерде бәрі тақ болып келеді да, осы Рамазан айы өмір жұпқа түседі. Бір сондай бір кереметі бар да. Енді осы есеп арқылы нақты қадір түнімен байланыс есепті оңай шығаруға болады да. Міне есепте тұр мына сандық деп. Мен бұдан да басқа есептік жүйелер бар. Сонымен қазіргі енді айналып келгенде, бұл қазақ халқына қазір аласапыран басталды. Биылғы қадір атаның батасында да қадір бір шамал ерекшелік болды, ескертулер болды, абай боласыңдар деп тағы да ескерту берілді. Себебі қазір біз қаншама Құдайдың осындай белгілер түсіп жатыр, бізге бір жүйеге, бір исламның бірлігіне кел деп жатыр. Ол мазхаб бөлек, анау тарихат бөлек, ел билігі бөлек, мына партия құрған мына оппозиция, олар бөлек. Жалпы айтып жатқанда Құдай тыңдап жатқан жоқ. Құдай тыңдалып жатқан жоқ. Қаншама қар жауып жатыр, қаншама белгі түсіп жатыр. Енді осыдан енді азап басталады деп жатыр. Яғни ертең судың кеуіп қалуы болуы мүмкін. Құдықтардың, өзендердің тартылуы мүмкін. Халық қиналады. Яғни Алла айқайлап тұрып айтып отырса естімейміз. Естімей жатырмыз. Сол ертең мына егіндің кеуі мүмкін. Соған сендер дайындалыңдар деп жатыр. Яғни сондай кезде енді халық солай иманға шақырасыңдар. Бұрынғы болған сияқты, енді бұрын перғауының кезінде сен, енді біз мәжбүрлі түрде Құдайға сол тасаттық жасап, құрбандық салып, сөйтіп жаңбыр шақырып, мына қуаңшылықтан сөйтіп өзіміздің халықтың қалайда осы несібесін мына сонан жоғалтпауға енді соған біз енді амал жасаттырады мінекей. Осындай жағдайға біз тірелдік. Қазір біздің осы айтылып жатқан ертең бәрі осы жүйеге бәрі Құдай келтіреді. Енді мына масхабшылар қазір енді ертеңгі болу бар, ертең қадір түні деп күтеді, бірақ онан ешқандай оларға берекет те болмайды, ешқандай қадір түні өтіп кетті, керінше аласапан болады. Бұл енді біздің тілектеріміздің Құран түскен күн, яғни көк пен жердің жақындаған күні, түні, яғни біздің әрбір тілектеріміз Алла Тағаланың алдына ұсынылатын күн. Бүгінгі түнде тағы хабар келді. Осы қадір түнінің, Құранның құрметіне, осы кезінде өмірден өткен, бірақ әртүрлі бір жағдайлармен тозаққа түскен әруақтар бүгін босады. Мінекей, яғни бір түрмедегілерге кезінде бір жеңілдік амиссия береді ғой. Сондай Алла Тағаланың бүгінгі амиссия беретін күні болып, мінекей. Бұл да үлкен бір. Енді оны қалай біз сезінеміз енді? Оны ертең әруақтарын босаған бір жеті, 10 күн, я бір сондай өзің бір мезгілі болады. Ол өзінің ұрпақтарына хабарлар келе бастады. Түс келе бастайды, аянмен жетіле бастайды. Сондықтан біз мына рухани ояну үшін міндетті түрде аруақтар дозақтардан шығу керек. Аруақтарым өзіміздің аруақтарымыз дозақтардан шықпай, біз ешқашан да мына Құранға, кітабына, тағдырымызға жалғана алмаймыз. Ол заңдылық. Бізге жаңағы
Ол мына діншілердің айтқанын Алла Тағала сендерге тікелей періште жіберетті. Мен періште арқылы Алла Тағалам жалғаным болсың, бәрі жалған. Құранда онда жоқ. Әркім өзінің қауымын түземенше Алла оларды түзетуші емес деп ашықтан ашық ескерткен. Алла бір тұтас тілектерді қабыл қылушы деген. Яғни бүгін қадір түні біздің бір тұтас тілектеріміз, ниеттеріміз сол әуле әмбилер арқылы Алла Тағаланың алдына ұсынып жеткізілетін мінекі ең қысқарған осы Алла мен екі ортадағы біздің мына неміз қысқарған уақыт, яғни тағдырымыз көбісі қайта түйіндері шешілетін, соған үкім түсетін күн. Сондықтан мына бұл жерде біздің енді бұл көбінесе өзінің ата дәстүрін, ата жолын түсініп, өзінің қазақ екенін біліп, өзінің қазақтық, өзінің бұрынғы жолын ұстанғандар үшін бүгін көп нығмет болады. Ал жоқ, біз Нақшбандимен жүреміз, біз мынау Ханафимен, біз деп бүйек бүйректен сирақ шығарғандар, оларға енді білмеймін оны қандай жағдай болатынын. Олардың көбісіне ескерту сынақ түседі деген бізге хабар келді.